Ауру тұрмақ ауаның өзі саңлау таппай сабылатын қауіпсіздік киімі әр оқушыны басынан бақайшағына дейін тексеретін күзет. Дене қызуы қажет болса ковидтің қақпанын қаппағаны туралы арнайы анықтама тағысын тағы. Қазір Қазақстандағы 7000 мектептің 1934-ті дәстүрлі түрде яки сыныптарға оқушыны кіргізіп сабақ өткізуде. Жер басып жүрген 7 миллиард адам жанын қоярға жер таппай жүргенде есігін мінекей айқара ашқан мектептердегі ішке кіру тәртібі тура осылай ма деп ойлап қаласың. Өйткені қазір мүмкіндік болса, рахмет. Өйткені қазір жөтелген адаммен жөнді амандаспайтын шақта балаларды бір сыныпқа жинап алып оқыту жүрек жұтқандық емей немене? Министрлік 2020-2021 оқу жылында еліміздегі мектептерге 3,3 миллион бала бару керек болғанын, әзірге оның тек 800 мың ғана оқуды офлайнға көшкенін, қалған 2,6 миллионға жуық жасөскіннің онлайнда отырғанын ақпарат қылып айтты. Ақпаратқа тағы бір үңілсек, мынадай мәлімет көптің алдынан көлбеңдеп шыға келеді. Көшелерден салғырттықтың ізін шолған COVID-19 Қазақстанға ауыз салғанда пандемия 2023 жылға дейін созылады деген ақпарат ағайынның арасында желдің жылдамдығымен тараған еді. Салдарынан алдағы 3 жылда біздің оқушыларға мұғалімнің міндетін монитор атқарама деген қауіп болды. Бірақ білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов мұның мүмкін емес екенін, біздің білім ордаларының біртіндеп қалыпты режимде мінекей дәл осылай сабақ беруге көшетінін ескертті. Оған да шүкір. Онлайн сабақ басталғалы бері басымдықтармен қатар бассыздықтар да көбейді. Жау жағадан алғанда бөретектен тартының кері. Мәселен, оқушыны 6-7 сабақ бойы қозғалмай дәл мынадай компьютерге телміртіп қоятын тым талапшыл ұстаздар. Оқушы қажеттілікпен орнынан тұрып кетсе, бағаны төмен қоятын пысық мұғалімдер. Ол олма, онлайн сабақта оқушының мектеп формасын киіп отыруын талап еткендер де табылған. Көпшіліктің қолдауына ие болғанмен соңғы уақытта депутаттардың сын садағына ілінген министр Асхат Аймағамбетов аталған тәртіптердің дұрыс емес екенін ескертті. Және онсыз да оңайға соқпай жатқан онлайн оқуды қиғылыққа салып қиындатуға болмайтынын айтты. Өйткені біз ата-аналардың алғашындағы арызын ұмытпауымыз керек. Тыңдайық. Болды ма, со аты-жөндерін жазып, со мен кіре берем ба, болды ма? Ашылмайды, ешқандай да кірмей жатыр, апай, қалай түсінбейсіздер. Қазір мына қолымдағы телефонды жағып жіберемін мен, одан кейін болды, бүкіл интернет жоғалады сосын. Сол 10 күндік тапсырманы былай WhatsApp-тан ақ бермесеңіз, үйде оқытамыз ғой соны. Қайдағы бір нәрсені шығарып алады тағын енді. Бибігүл апай қалайсыз? Қырлы бөлек деп жатыр. Алып кет оқытыңыздар үйлеріңізге. Кей болмаса оқытпаймын вообщем. Иә, білімді болуға оқу керек, бай болуға кәсіп керек, күшті болуға бірлік керек. Осы керектердің жолында жұмыс істеу керек. Ахмет Байтұрсынұлы уағында осылай деген. Үш керектің соңына бүгінгінің тілімен айтсақ, онлайн оқуға ғаламтор керек деп қосып қойсақ орында. Аудио жазбадағы ата-ана әрине 21-ші ғасырда бауыр еті баласын білімсіз қалдырып, болашағына қастандық жасамақ емес. Тек интернеттің шудаларын шаң басқан түйедей жайбасарлығына шамданды. Көкпарға түскен тақырыпты бүгінге дейін ақпарат қылып, айтып, сараптама қылып, сараптап салғандар көп. Одан нәтиже жоқ десе көрмес, түйінде көрместің кергелер. Бұрын бір компьютерге 25 баладан келсе, қазір бір компьютерге 5 баладан келеді. Бұл ресми есеп. Расында солай ма? Әлде бұл есінеп болып еш жиятын, елге ертек айтып машықтанған шенеуніктердің тағы бір қулығы ма? Анығын айтамыз. Санаулы секунд күтіңіздер. Менің ұлтым дегенді менің мүлкім деп білетін талай шендерін ұйқысы бұзылады. Бұл сюжеттен соң. Өйткені біз енді шапқылап жүрген онлайн оқуға әлемнің озық елдері әуелде дайындалған. 1969 жылы Ұлыбританияда қашықтан сабақ беретін алғашқы университет ашылған. Аты Ұлыбританияның ашық университеті. Бағасы арзан, аудиторияға келудің қажеті жоқ. Бұл берігі жағы. Қашықтан оқуға бағытталған және жүзеге асқан жобаларда саусақпен санасақ әріге кетеміз. Мәселен, University of South Africa 1946 жылы жұмысын бастаған. Ферн университет Хаген Германияда 1974 жылы есігін айқара ашқан. Яки әлем бетпе-бет оқудың ертеме кешпе келмеске кетері біліп қамданған. Біз енді алқынып жүрміз. Мұны президент жолдауда айтты. Елдің есін алған онлайн оқудың кемшіліктерін Қасым Жомарт Тоқаевтың жіктеп жеткізуі саладағы қателіктің қордаланып қалғанының айғағы. Қашықтан оқыту ісін ұйымдастыруда үкіметтің жіберген қателіктерін жақсы білеміз. Ашығын айтқанда әлі күнге дейін нақты бір онлайн платформа жоқ.
мұғалімдер, оқушылар және ата-аналар күндіз-түні WhatsApp-тан бас көтермейтін болды. Толыққанды оқу үдерісі үшін қажетті барлық функциялары бар бірыңғай онлайн білім беру платформасын шұғыл әзірлеу қажет. Президент айтты, үкімет қабылдады, жауапты министрлік жұмыстануы шарт. Одан не шықты? Қасым Жомарт Тоқаевтың берген тапсырмасының орындалу барысын мұқият қадағалайтынын білеміз. Сонда жауапты шенділер ертең не айтады? Жолдаудан бері мінекей 18 тәулік өтті. Бір нәрсе өзгерді ме? Қазір әлемде 1,5 миллиард адамның онлайн оқуға көшкенін білеміз. Ол жердегі біздің бәсіміз қандай? Тақырыпты еркін сезіл айтады, біз көрейік. 11-ші сыныпқа аяқ басқан Әсіл Сейітжан Түркістанның түкпірінен бас қалаға еріккеннен не зеріккеннен емес ауылда интернет бас ауруы болғасын амалсыз келген. Өйткені ОБТ-ға тыңғылықты дайындалмаса, жоғары балл еншілеу екі бастан қиын. Сол үшін сыныптастары да ауылдан жыраққа интернеті жүрдек тұраққа сабылуда. 11-ші сынып оқушылары немесе ауылдың оқушылары көбіне офлайн курс іздеп қалаға барып жатыр. Бізге онлайн курс көп қызықтырмайды, өйткені онлайн курсты біз іздестірмейміз де, өйткені ол жерде бірде сет ұстамай қалады, бірде апайлардың айтқанын түсінбей қалады, және де интернет арқылы болғасын біз оны ұқпаймыз да. Содан кейін мейлінше біз өзімізге ыңғайлырағын іздейміз. Қашықтан оқытуға қатысты жұрттың шағымы көп, тіпті басым бөлігі қалыпты форматқа көшуді сұрап отыр. Өйткені пандемияға байланысты амалсыз қолға алынған тәсіл оқушыға да, ата-анаға да, тіптен ұстазға да оңай тиіп жатқан жоқ. Кей көпбалалы жанұялардың мысалға ішінде бір оқушылар бір ғана ананың мысалға телефонына мен кіруі, барлық балалардың жалпы бір компьютерге ортақтасуы, сол кезде барлығы бір мезетте болып қалған жағдайда оқушылардың оқу жағдайына кейде кесірін тигізіп атады. Zoom-да отырады немесе басқа бір платформада отырса, сет ұстамай қалады, дауыс қатып қалады, үй тапсырмасын берген тапсырманы жібере алмайды, немесе жіберетін тапсырманы бізге бере алмай отырады. Содан қиналып нерв болып кетеді, ашуланып отырады. Сыныптастарым ба? Сыныптастарым да, үйдегілер де, мұғалімдер де көрген. Барлығы пасы. Қашықтан оқыту жүйесі әзірге жалғасады. Ал оқушылар бас санитардың шешімінен кейін ғана мектепке орала алады. Өйткені елдегі эпидахуал әлі де дүдамал күйде. Мәселен, жарты жылда вирусты 2400 бала жұқтырған. Оның 34-і әлі ем алуда. Премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов білімнен бұрын балалардың денсаулығы маңызды екенін ескертті. Жалпы вирустың тарауының тізбегі бір баладан бастап жалпы қоғамға жету мүмкіндігі де өте жеңіл екені белгілі. Бала, сынып, мектеп, одан ата-ана, одан ұжым, қоғам солай жалғасып кете беретіні де белгілі. Сондықтан бұл бағытты мемлекет басшысы бүгін қатаң бақылауда. Алып отыр, оқу процесін жалғастырудың әр кезеңі жіті қаралып, мониторинг қорытындыларын сараптау арқылы жасалып отыр. Жұртшылықтың дені сала тізгінін ұстаған жас министрді мін таппай даттаудан гөрі мақтауын асыруда. Ал халық қалаулылары білімге бөлінген қаражаттың мақсатсыз жұмсалғанын айтып мәселе көтерген еді. Алайда Аймағамбетов өзін сын садағына алған мәжілісмендердің уәжін жоққа шығарды. Қашықтан оқытуға 70 миллион бөлінді деген ақпарат шындыққа жанаспайды. Қашықтан оқыту тек биыл ғана сәуір айында енгізілді. Ол кезде бюджеттен ешқандай ақша бөлінген жоқ. Төтенше жағдай кезінде платформалар ақша сұраған жоқ. Тіпті телевизиялық сабақтарда тегін өтті. Санаға салмақ жүйкеге жүк түссе де, қажымайтын ұстаздар тосын тәсілді тез меңгерді. Ал оқушылар онлайнда опынып қалған сәттерде түсіністік танытуға тырысатынын айтады. Мамасы жұмысқа кеткен, ата-анасы қылсады, кішкентай бала менде отырам. Мен өз көзіммен көрдім, оны кішкентай қызым бірінші класта оқиды, сонда бірінші класқа тастап кеткен баланы мысалы. Сонда есікті жап, шыңғырған дауыстар естіліп жатыр. Енді әркімдің жағдайында көріп қаламыз платформа кезінде. Тікелей эфирге кездескен үй жағдайында көріп қалып, жүрегіміз ауырады. Негізі мұғалім біз бәрін жүрекке жақын қабылдаймыз ғой. Сондықтан кейбір мәселелерді ойлаймын да, мынаның жағдайы болмай жатқанда мен одан сабақ сұрап, тікелей эфирге шық деп қалай айтам деген сияқты жағдай. Елімізде ұзын саны 7000 мектеп болса, оның 3000-ы Шалғайдағы кішігірім мектептер. Оқу жылы басталғалы 250 мың оқушы дәстүрлі форматқа көшкен. Соның бірі Елорданың іргесіндегі Төңкеріс орта мектебі. Осыдан дәл 2 жыл бұрын арнайылап ат басын бұрған кезде интернеттің итіңдеп істемейтінін айтып шағым айтқан еді. Ал онлайн оқуда оқушылар опынып қалмады ма екен? Қазір өздерінен сұрап білейік. Қашықтықтан оқыған кезде мектептегі оқитын тапсырмаңды және де үйге қосымша еще тапсырма беріледі. Оны істеген кезде өзің жалғыз істесең, кішкене әрине қиындықтар туғызып, сондай ыңғайсыз
болады. Осы 4-ші тоқсанды қашықтықтан оқыдық, және осы 3 ай каникул болды. Кішкене мектептен жаңағыдай тосырқап қалдық, мектепке үйреніс алмай. Міне 2-ші апта оқыватық, 2-ші апта оқыған кезде уже мектепке енді-енді үйренісіп, бәрі бұрынғы қалпына келе бастаған сияқты. Мектептегі 155 баланың 11-і ата-анасының өтініші бойынша қашықтан оқиды. Бір сыныпта білім алушылар жеке-жеке отырғызылады және саны 15-тен аспайды. Педагогтерден ауру белгілері байқалса жұмысқа кіріспейді, оқушылар болса үйіне қайтарылады. Ал интернеттің жыры бәз баяғы Байқожаның таяғының кері екен. Мектептің ішінде интернет ұстайды бізде. Енді ауылда көп мәселелер бар ғой қазір. Ата-аналарда кейбірде интернеттер жетпей жатады, скорость жетпей жатады. Ондай проблема мәселе бар, жоқ емес ауылдарда. Штаттық режимде мынау өзгешелік, әрине санитарлық талаптарда ең басты өзгешеліктер. Біз енді қазір балалардың бәрі маскамен жүреді. Ең басты талабымыз арақашықтықты сақтаймыз. 1-1,5 метр артық қоңырауға шыққан кезде әрқайсының өзінің демалатын орындары бар, зоналары бар. Сол жерде тұрады. Енді жаңағы тағы ерекшеліктен бірі кварцованик. Интернет азабы ауылдағыларды айтпағанда елордалықтардың да онлайн оқу басталғалы әлегіне айналған. Мәселен, мектеп жасындағы 2 баласы бар. Ерген әшке әдетте 1 айға артығымен жететін интернет апта бітпей шабан аттай шалдығатын шығарды деп налый. Бір балада жаңағы 7-8 сабақ күнде кіретін болса 7-8 проблема қосылып отыр біздің интернеттің кесірінен. Күнде звонок маған, әке, осындай интернет осылай үзіліп кетті, мындай үзіліп кетті, осындай ағаймен мындай проблема болды. Ұлттық оператордағы жауапты шенділер болса өздеріне шаң жуытпай әлек. Ғаламтордың істемеуін үйлердің жөн-жосықсыз салынуы мен жұрттың тұрғылықты жерге тіркелмеуінен деп түйіндеді. Ресми статистика бойынша, мысалы, Қосшыда 20 мың тұрғын бар, ал біздің ұялы операторлар жүйесінде әсіресе демалыс күндері 80 мың адамға дейін қолданушы анықталады. Есеп 20 мыңға жасалғандықтан 80 мың тіркелушіні жүйе әрине тарта алмайды. Онлайн оқыту кезінде мектеп оқушыларына тегін интернет берілу керек. Сенатор Мұхтар Құл-Мұхаммед осылай деп үкіметке сауал жолдады. Бұл аталған проблемалардың барлығы республиканың әрбір отбасын алаңдатып отыр десек, артық айтқандық болмайды. Өйткені әрбір отбасында кемінде 1-2 бала мектепке барады. Я болмаса оның жұмысын үйінде ата-анасымен бірге әжелері мен аталары да қадағалап отырады. Және мектептің өзінде миллиондаған біздің балаларымыз білім алуда. Хош, депутаттар министрлікке екі таңдау қойды. Не тез арада дәстүрлі білім беру жүйесіне көшуді, не қашықтан оқудың күрмеуін шешуді. Өйткені онлайн оқу опада, сапада бермейтінін көрсетті. Ал мұғалімдер мен оқушылар болса, бәз баяғы емен жарқын күндердің оралғанын асыға күтуде. Еркін Сиязұлы, Мақсат Тастанбек, Асылбек Құспан, мәселе.